Түркістан облысының орталығы тарихи археологиялық орындарға бай екенінен бәріміз хабардармыз. Бірақ сол құндылығымыз қалай сақталады? Дәл қазіргі уақытта Түркістанда жүріп жатқан қызу құрылыс жұмыстары келі орындарды жойып жібермей ме? Жұртты үрейлендірген күдікті сұрақ ойда бар екені жасырын емес. Осы мәселеге жауап беру мақсатында еліміздің мәдениет және спорт министрі де рухани Астанаға келді. Арыстанбек Мұхамедиұлы бақ өкілдеріне Түркістандағы тарихи құпиялардың тағы бір қырын ашты. Мына Қожахмет Яссауи кесенесінің арт жағында Әбілмәмбет ханның үлкен қалашығы бар. Әлі ешкім зерттеген жоқ, әлі кеңінен біз оны насихаттап жатқан жоқпыз. Одан басқа өздеріңіз білесіздер, Абылай хан бар, бірнеше хандардың сүйектері осы жерде жатыр. Бұл неге десеңіздер, біздің тек қана рухани орталығы емес, Қазақ хандығының орталығы болғанда да екі. 27 гектарды алып жатқан Күлтөбе қалашығы туралы сіз не білесіз? Түркістанның жауһары Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің маңындағы бұл орын 4-14 ғасырларда ғажап қала болған деседі. Кейін күл талқаны шығып, жермен жексен болыпты. Қазір қазба жұмыстары жүріп жатқан маңда түрлі үй-жайлардың орны ашылып жатыр. Күлтөбе толық ашылмайынша шаһар туралы нақты ақпарат айту қиын, бірақ нағыз туристердің орталығына айналары ақиқат. Еліміздің астанасынан келген мәдениет және спорт министрі тарихи орын туралы ақпараттарды мәліметті. Қазба жұмыстар болса, сүйектер табылып жатырды, ол заңды түрде. Ол мысалы айту керек, қазір біз барлық жұмыстарды тоқтат қойсақ, ол дұрыс емес. Біз негізінен археолог жұмыстарды жүргізіп, қала қай жерде болған бізде картасы бар. Жаңағыда адамның жерленген жерлері басқа да олар табыла береді. Дәлел ретінде сіздерге айтамын, Иерусалим қаласында әлі күнге шейін қаншама мың ғасыр зерттелген жердің өзінен тағы да артефактар табылып жатыр. Жақын арада Болгарияда Софи қаласының вокзалын бір шеті құлап қалды. Сол астына қараса үлкен былайша айтқанда қалашықтың орны. Біз енді мысал ретінде айтар едік, біздің атақты алтын адамды Есік қаласындағы Алматы облысындағы. Соның өзін құрылыс жүргізіп жатқан кезде жолды саламыз деп. Сонда шетін ашып қап, ішінде көрген алтын адам жатқан. Әрине ол біздің бәрімізді алаңдатады. Біздің бүкіл археологтармен қазір келіссөз бар, құрылыс компанияларымен. Бірде бір сондай артефакт немесе керекті дүниелер тапса, олар бірден жан құрылыс тоқтататтағы мамандарды шақырады. Арыстанбек Мұхамедиұлы бекіністің ішін бұқаралық ақпарат құралдардың өкілдерімен бірге аралады. Күлтөбе қалашығының қабырғасында қызықты детальдар өте көп. Бір баспанадан келесі баспанаға өтетін өтпелі жолдар, тұрмыстық заттар қойылған ойықтар, кірпіштен жасалған аркаларды көресіз. Қабырға, бұрылыс бұрыштар, жел тесіктер адамды қызықтырмай қоймайды. Бүкіл туристі өзіне қаратқан Өзбекстанның Бұхара қаласындағы арх бекінісінен кем емес. Ендеше рухани туризм елімізде неге кенжелеп тұр? Министр бұл туралы өз ойын айтты. Мына археолог тұрғыдан алғанда біз қазір Өзбекстан ағайындармен бірге келісімге келдік. Ферғана, Бұхара, Самарқанд, Хива жалғасып, әрине Ташкент, Шымкент, Сайрам, Отырар ең артқа несі, былайша айтқанда қасиетті жері Қожа Ахмет Яссауиге келеді. Біздің мақсатымыз ары қарай Сауран сырғанаққа шейін жалғастыруымыз керек. Оның өзінде мысалы біздің ең ұтымдысы бәрі пір тұтатын Қожа Ахмет Яссауи осы жерде. Сол үшін әрине біз не ғұрлым жылдамырақ іске асырсақ, сол ғұрлым біздің елімізге пайдасы да жақсылығы өте көп. Тарихты қанша оқып зерттесек те құпияның көп екені рас. Мәселен, қасиетті тайқазан бойына талай сыр бүгіп жатыр. Еліміздің ең құнды жәдігері шамамен 1399 жылдары Қарнақ қаласында жасалған. 2 тонна қазанның құрамында 7 түрлі металл бар. Иранның Тебриз қаласынан келген ұста Абул-Азиз ибн Шарафиддин Қарнақта құйып жасаған қазан орны шамамен осы маңдар болуы тиіс. Археологтар мен тұрғындар темір балқытып күйдірген ежелгі орындардың ізін тапты. Қазір тарихи орынның үстіне баспаналар салынған, ал сол үйлердің астын қазып нақтысын білу үшін қыруар қаражат керек деп отыр. Тайқазан осы районда, осы аймақта енді кетті 1-2 гектар жер ғой, енді берді міне кішкентай жер емес, бірақ осы Қарнақ ауылында құйылған. Енді оны дәлелдейтін біздің ауылда Әмір Темірдің біздің бабаларымызға берген кереге жазылған, что оны осы жерде қанша уақыт тұрса да жерге налог төленбесін деген баяғы растарусты деген жазумен бұны біздің бабаларымыз көрген. Ол бірінші нәрсе, екіншісі шежіре болған. Бірақ оны 50-ші жылдары осы Түркістанның бір ғалымдар келіп соны біз зерттейміз деп осы біздің ауылдың алып кеткендегі қайтып келгеніміз. Әзірге қазба жұмыстары
тарихи қазанға түскен қаражатқа қазып жатыр. Кентау қаласына қарасты Қарнақтың тұрғындары министрге ежелгі дәуірге тиесілі жәдігерлерді көрсетті. 2000 жылдан аса тарихы бар Қарнаққа көңіл бөлуді сұрап отыр. Арсанбек Мұхамедиұлы елді мекеннің ақсақалдарымен сөйлесіп, тұрғындармен бірге тарихи жерлерді аралап шықты. Қазан өсірді құйылған. Ана үйіне келерде айтып жатыр, мана тамын саған 55-ші жылдар саған, 50-ші жылдар саған мана тамын. Сол астымызда көп метал шыққан, қылыш шыққан, қазан шыққан, басқа шыққан, бәрін металломға, онда мектепте задание береді мектеп балаларға, металлом өткізіп, сол металломға өткізіп бергенбіз дейді. Қарнақта негізі ұлы ойшыл, Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы бастаған ғұламалар білім алған дейді. Мұнда бір кездері мешіт пен медресе саны 30-дан асыпты. Түркістан қаласынан 25 шақырым қашықтықта жатқан тарихи мекен шын мәнінде зерттеуді талап етіп тұр. Әрине, бұл Қарнақ туралы әңгіме бір тақырыптың аясына сыймайды. Бастысы тайқазан осында жасалған деген дерек ақиқатқа сай. Министр тұрғындардың өтініш тілегін үкіметке арқалап кетті. Алдағы уақытта осы маңдарда археологиялық жұмыстар жүргізілмек. Ақорданың астанасы болған Сауран қаласы да Түркістаннан 30 шақырым қашықтықта орналасқан. Құмжұтқан тарихи мекеннің іргетасы 11-ші ғасырларда қаланған. Үнемі әскерлер тұрған Сауран арқылы Жібек жолы өтіпті. Әр мұнарада қарауыл қарайтын және жауға оқ ататын тесіктер бар. Қалаға кіретін қақпа, көпір көз тартып тұр. Мұнда жүріп қыш құмыраларда ыдыстарды кезіктіресіз. Тарихта Жошхан қиратқан Әмір Темір әскери қамалға айналдырған деп жазады. Нұр Сұлтан қаласынан келген министр көне шаһар Сауранда болып бекіністің тіршілігін көзбен көрді. Бұл маңда да нағыз туристік аймаққа айналдыру ниетте. Ашық аспан астындағы мұражайға айналса, мемлекеттің қазынасы еселеніп кетер еді ау. Сауран қалашығының маңында да дәл осы күні ауқымды іс-шаралар өтті. Еліміздің тарихи орындарын насихаттау үшін оңтүстік аңыздары атты экспедиция жолға шыққан болатын. Ауа райының түрлі құбылмалы сәтіне қарамастан, экспедиция 7 күнге созылды. Түркістан қаласының қасиетті киелі орындарын автобуспен аралап шықты. Көшпенді туристік экспедиция Сауранда аялдап қорытындылады. Таңға жайып тарихи орындарды көргендер осында қош айтысып, естен кетпес ерекше сәттермен бөлісті. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі киелі орындарды насихаттаған топқа алғыс айтып, концерттік бағдарламаны көрді. Иә, тамырын 7 қабат жер астына жіберген тарихты сіз де білуге асығыңыз. Рухани жаңғырып, біліміңіз толыға түседі. Бағлан Байкөбек қызы, Бағдат Төреханов, Айғақ қоғамдық телеарнасы.